Канаданың Оттава, Торонто, Монреаль және Ванкувер қалалары көшелерінде мыңдаған адам шерулетті. Тұрғындар осылайша терроризмге қарсы жаңа заң жобасына наразылықтарын білдірген. Олардың пікірінше құжат азаматтық бостандықты, соның ішінде жеке өмірге қол сұқпаушылықты шектейді. Айта кетсек, жаңа заң елдің қауіпсіздік және барлау қызметі мен полицияның өкілеттігін кеңейтеді. Осы арқылы лаңкестікке қатысты күдікке алынғандарды ұстау жеңілдемек. Сарапшылар қоғамда пікірталас тудырған құжатты парламенттегі көпшіліктің қолдайтынына сенімді.